Ал балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысалы. Біздің сабақтың оқу мақсатымыз әдеби шығарманың жанрына сай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Яғни біз сабақта нені білеміз бүгінгі сабақта? Бүгінгі сабақта шығарма мазмұны толық түсінеміз, шығарманың фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттап, өзара тұжырым жасап, қорытынды шығаратын боламыз. Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысалындағы мысал деген сөзге түсініп бере өтейін. Мысал өлеңмен де қара сөзбен де жазыла береді. Осындай шағын көлемді, оқиғалы, адамға сабақ болатын тағылымдық шығарманы біз мысал деп атаймыз. Мысалдар, аңдар, құстар, хайуанаттар іс-әрекет арқылы адам бойындағы мінді, кемшілікті тұспалдан әжуа етеді. Соңы ғибратты әңгімелермен, ғибратты сөздермен аяқталып отырады көбінесе. Орыс ақыны Крыловтың мысалдарын ұлы ақын Абайдан соң Ахмет Байтұрсынұлы аудары 40 мысал деген атпен 1909 жылы Петербург қаласында кітап етіп шығарған болатын. Яғни біздің назарымызда Ахмет Байтұрсынұлының 40 мысал. Келесі, шығарма фабуласына сәйкес мәтін мазмұнын меңгеруіміз қажет. Яғни біз мәтінді толық меңгеру үшін оны оқып, онымен біз танысуымыз керек екен. Ахмет Байтұрсынұлының егінің бастары мысалы. Қазір мәнерлеп оқиыңыз, ал біз кітапқа қарап түсініп аламыз, жарай ма? Егінің бастары. Бір адам жас баласын жанын алды. Екеуі сайран етіп кетіп қалды. Құдыры әрлі берлі жүрді дағы, егінші егін еккен жерге барды. Аралап әр егінді қарап жүрді. Кезеді пісіп болған егін түрлі, бастарын дәнге толған төмен салып, бидайлар дейне тасын етіп тұрды. Жалғыз-ақ бір бидай тұр көкке қарап, бейне бір жалғыз өзін көпке балап, баланың сол бидайға көзі түсі, білмекке кетті көңіл жөнін сұрап. Құбылып, бидайлар тұр басын салып. Жіберген мырза құдай нұрға қанып, әй әке, мұның мәнін түсіндірші, бір іске тұрмын өзім қайран қалып. Бұл бидай көтеріп тұр басын көпке. Қарайды шекірейіп өзін көпке, өзіне өзгелерді тенгермейтін, соншама бұл бидайдың дәні көппе. Айтайын, мұның мәнін балам саған, шырағым түрін көріп таңдан болған, өзгесі төмен қарап бүгілгенде, ойлама кемегенде, бәрі сонан. Және де әкес айтты баласына, соқтан ба құр сарайған қарасына, құдайым өзгесіне дән бергенде, бұл бидай дәнсіз қатты арасында. Бидайлар басы толық иіліп тұр, дән берген қожасына сиынып тұр, басында бұл бидайдың дәні болмай, кекірейі көпке қарап бүлініп тұр. Елде көп бұл бидайдай адам дейді, тәкаппар оны халық жаман дейді, қалп емес тәкапарлық данышпанмын, тұтынба бұл мінезді балам дейді. Мінекі балалар, біз толықтай егіннің бастары мысалымен танысып шықтық. Енді суретке назар аударайықшы, кішкене ақпарат беру дейін, бізде бірінші суретте бидайлар басы толық иіліп тұр, дән берген қожасына сыйынып тұр. Яғни бұл қандай бидай болып тұр? Дәні көп, иә? Ал екіншіміз, басында бұл бидайдың дәні болмай, кекірейі көпке қарап бөлініп тұр. Яғни бұл бізде дән салмаған, басын көпке көтерген тәкаппар бидай болып тұр. Жарайсыңдар, балалар. Енді бізде әдебиетте фабула деген ұғым бар. Фабула дегеніміз, көркем шығармада суреттелген оқиғаны рет-ретімен жүйелеп, мазмұнда әңгімелеу болады. Яғни біз егіннің бастары мысалын толықтай оқыдық. Оның мазмұнын таныстық, я, оның мазмұнымен. Яғни осы суреттелген оқиғаның рет-ретімен тізбектелген түрі бізде фабула деп аталады.
есіңізге сақтап алайық, жарай ма? Келесі, кішкене сұрақтар түсінген-түсінбеген бойынша. Өлеңде кімдер туралы айтылады? Айта қоясыз ба? Өлеңде әкесі, баласы және бидайлар жайлы айтылады. Бидайлар жайлы, тамаша. Бала әкесіне қандай сұрақ қойды осы мезетте? Кім айтады? Айта қой. Еркебұлан. Ол баласы әкесіне мына бидай неге басқалардан басым ерекше көтеріп тұр дейді. Ерекше көтеріп тұр дейді. Солай сұрақ қойды. Отыра ғой, жарайсың. Сонда әкесі қалай жауап береді екен? Ақеке. Әкесі бұл бидайдың дәні болмай кекірейіп көкке қарап бөлініп тұр деп жауап береді. Дұрыс айтасың. Сондықтан аспанға қарап кекірейіп тұр дейді. Тамаша. Келесі бізде оқиға талдау әдісі арқылы өлеңге сюжетті композициялық талдау жасаймыз. Енді бізде сюжетті композициялық талдау дегеніміздің не екенін түсіндіре өтейін. Сюжет дегеніміз белгілі бір өзара оқиғалардың желісі, яғни тізбегі. Ол сюжеттің басы болады, шиеленісуі болады, шарықтау шегі болады, дамуы болады, және шешімінен аяқталуы болады. Міне, барлық шығарманың осындай басталып, дамып, шиеленісіп, шарықтау шегіне жетіп шешім болған тұстарын біз сюжет композициялық талдау деп атайды. Ал онда ендеше балалар, оқиғаның басталуы қай жерден басталды? Неден басталды? Әсет айта ғой. Баласымен әкесінің егінің басына келуі. Иә, әкесі екеуі егін аралап егіннің басына келуі. Тамаша. Оқиғаның дамуы. Бастары дәнге толған бидайлар, басқа бидайлардың басы төменге қаратыр, ал ол тәкаппарлардың басын көкке қаратып тұр. Көкке қаратып тұрған бидайлар. Керемет. Оқиғаның шиеленісуі кім айтады? Нұрислам. Көкке қараған бидай. Көкке қараған бидайлар, иә? Сол жерде барлық бидайды аралап отыра ғой. Барлық бидайды аралап көрген кезде бір бидай ғана көкке қарап тұрған. Яғни оқиғаның шиеленісуі осы жерде екен. Оқиғаның шарықтау шегі қай жерде деп ойлайсыңдар? Ақбота. Баланың әкесіне сұрағы. Баласы әкесіне: "Ей әке, бұның мәнін түсіндірші" дейді. Бұл бидай не үшін жалғыз өзі көкке басын шүкірейіп қарап тұр деп айтады. Яғни неге ондай деп баласының қойған сұрағы, иә? Отыра ғой, жақсы. Оқиғаның шешімі кім айтады? Оқиғаның шешімі Аржан. Әкесінің баласына деген жауабы. Қандай жауап берді? Кім толықтырып айтады? Ақерке айтады. Әкесі бұл бидайдың дәні болмай кекірейіп көкке қарап төніп тұр деп жауап береді. Яғни отыра ғой, біз бұл шығарманы оқи отырып, мысалды оқи отырып, оқиғаның басталуын, дамуын, шиеленісіп, шарықтап шегін, оқиғаның шешімін білдік, иә? Жалпы оқиғаның шешімі кішіпейіл болу керек, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуіміз керек деген әкесінің тамаша жауабымен аяқталады екен, иә? Біз қашанда басымызды көкке көтермей, үлкенге ізет, кішіге құрмет көрсетіп жүруіміз керек екен. Яғни бізге Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың айтатын тәрбиелік мәні осында екен. Бізде жақсы мақал бар: жігіттің басын көтергені ақылы жоқтығы, бидайдың басын көтергені дақылы жоқты деген жоқтығы деген тамаша мысал осыған дәлел бола алады екен. Яғни балалар, бүгінгі сабақта біз Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысалы мазмұны шығармасының мазмұнын толықтай меңгердік. Берілген тақырып бойынша өз пікірімізді айттық, мәтіннен дәлелдеме келтіріп, мысалдарын айттық. Яғни сын тұрғыда баға бердік, сыни тұрғыда өзіндік тұжырым жасадық. Сюжетті композициялық талдауды меңгеріп, оқиғаның фабуласымен таныс болдық.